Арстағы жарылыстан бір адам қаза тапты. Бұл туралы тұсауы өткен брифингте қорғаныс министрі хабарлады. Нұрлан Ермекбаевтың айтуынша, қару-жарақ қоймасында радиоактивті немесе қуатты өзгеде снарядтар болмаған. Десе де қалада жарылыс қаупі әлі де сейілген жоқ. Жасын Біркенов жалғастырсын. 45 мың тұрғыны бар шағын шаһар бір сәтте әбігерге түсті. Жергілікті билік, әскерилер мен құтқарушылар бір жағадан бас, бір жеңінен қол шығарып, мұндағы азаматтарды қауіпсіз жерге көшірді. Қала маңындағы елді мекендердің мектептерінде ауыл әкімдіктері тұрғындарды қабылдап, қолдан келгенше жағдай жасап жатыр. Оның ішінде медициналық көмек көрсетіліп, жоғалғандарды іздестіруге көмектеседі. Өкініштісі, бүгінгі апат бір адамның өмірін қиды. Зардап шеккендер бар. 31 адам қазір жаңағы медициналық мекемелерге келіп түсті. Оның ішінде екеуі ауыр жарақаттар, қалғандары орта жеңіл жарақаттар. Бір кісі қаза болды, оны жаңа айтып кетті қорғаныс министрі. Енді оның жаңағы автокөлігіне келіп тіке жаңағыдай снаряд келіп түсті. Қаза тапқан кісінің жақын туыстарына және жарақат алғандарға көңіл айтамыз. Бүгін Арыс қаласындағы әскери оқ дәрілер арсеналында қоймалардың бірінде өрт болып, одан жарылыс орын алды. Жарылыстан осындай ықпалы басқа қоймаларға жалғасты, сондықтан бірнеше қоймалар жарылып кетті. Қазіргі таңда әкімшілікпен төтенше жағдайлар комитетінің іс-әрекеттерінің арқасында елді мекендердің тұрғындардың бәрі шығарылды. Бүгін қорғаныс министрі жарылған қару-жарақ қоймаларында радиоактивті я болмаса қауіпті снарядтар сақталмағанын жеткізді. Десе де шағын шаһарда қауіп әлі де сейілген жоқ. Сондықтан Нұрлан Ермекбаев тұрғындардың әзірше үйлеріне оралмауын сұрады. Қазір оқиға орнында саперлар жұмыс істеп жатыр. Ал Түркістан облысының әкімі арнайы жасақтар сағат сайын көше аралап, қалада қалып қоюы мүмкін азаматтардың бар жоғын тексеріп жүр екендігін айтты. Қазіргі уақытта Арыста біз әр сағат сайын барып аралап көше-көшелерде қазір арнайы транспорты колонналар жіберіп, сол жерде бар адамдардың бәрін шығарып жатырмыз. Әзір енді көпшілігі қаладан шықты деп айтуға болады. Ендігі кезде біз қаланың ішін жаңағы полициямен, әскерилермен бірігіп, соны жаңағы патрульдеуге кірістік. Қаланың шет-шетін қоршап, блокпостар орнаттық. Жарылыс әлі де болуы ықтимал. Арыс қаласын қазір 345 әскери күзетіп отыр. Сондықтан тонауға жол берілмейді деп сендерді құзырлы органдардың өкілдері. Жасын Біркенов, Хабар 24, Түркістан облысынан.